Кеше біз мына құмар ойынның харам екендігі жайлы айттық қой. Алла тағала Құр'ани Каримде ол жайлы айтқан. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол жайлы айтқаны. Осы жерде енді бір қызық болады. Осымен айналысып жүрген адамдар енді өзіне осыны дұрыс қылып шығаратын фатуалар іздей бастайды. Ой, ол былай ғой, ол енді мынандай ғой деген сияқты фатуалар. Алланың құдіреті. Шынымен мұсылман болсаңыз ойланыңыз. Бұл молданың сөзі емес. Бұл молдалар айта береді. Жарайды, молданың сөзіне сенбесеңіз, сіз онда Құранды ашыңыз. Сөйтті, шынымен, жігіттер, шынымен мұсылмансың ба? Аш Құранды. Нәпсіңнің құлы болма, ақылмен шеш. Нәпсіңмен емес. Барда ешкімді тыңдама. Барда Құранды аш. Оқы сөйтіп Құранды. Хадис кітаптарды ашта, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадистерін оқы. Саған молда да керек емес шындап келген кезде. Оқы. Жоқ. Бізде рас. Анау бір сондай молдалар іздейді. Осы нәрсені боладыға шығарғанынша іздейді ғой. Сөйтеді да әйтеуір біреу табады да, міне анау айтты ғой, болады ғой деп. Жігіттер, ол молда шатасқанымен бұл саған адалға айналмайды. Біріншіден, сен арам жейсің. Бала-шағаңды арам жегізесің. Және билетіңді 1000 адамға сатасың ба, 1000 адамның осындай арамға баруына себеп боласың. Бізден бұрынғы қауымдар өзіне түскен дінді осылай өзінің нәпсісіне қарай бұрамын деп жойылған жігіттер. Қарасаңыздар, тарихты ашып қарасаңдар, бұрынғы қауымдар дәл осы нәрсесімен жойылған болатын көбісі. Өзінің нәпсісіне қарай бұрып алатын болған Алланың дінін. Енді кейбіреулер айтады, біз адамдарға көмектесіп жатырық қой, 5000 теңгеге бір машина алып қалуға. Шынымен ниетің адамдарға бір көмектесу болатын болса, онда сен қанша адамға сатып жатсың билетті? Мысал үшін, 5000 теңгеден сататын болсаң, бір 4000 адамға сататын жерсің. Соны 1000 адамға сат, 5 миллион болады, дұрыс па? Ана 70 Камриді тік 10 миллионға алда, сөйтті сен 5 миллионға лотерея ойнат, қалғанын айт, бір адамға осы ұтсын, қалған 5 миллионы менен хадия деп айтшы. Жоқ, жарылып кетерсің. Айтпайсың бірақ олай. Айналып келген кезінде жігіттер, бұл ашық нәрсе, бәріне белгілі нәрсе. Үстінен бір пайда көрсем деп. Неге бұл нәрсе соншалықты мода болып кетті? Үстіндегі пайда ғой. Ойланайық жігіттер, нәпсінің құлы болмайық, бол жетеді ғой.